қазақстан телерадиокорпорациясы 6 бөлімді абай сериалын жеті бөлімді әл фараби сериалын түсіріп біздің тарихымыздың таңғажайып құпия сырларын ашқандай болып міне тәуелсіздіктің арқасында ұлы дала оянып жатқандай болып мәртебен көтерлі отыр абай өз ортасынан оза туған дүниені аристотель әл фараби сияқты ойшыл кемеңгерлерше шолған қазақтың арғы бергі заманын тарихын алақанға салған өз мезіліне сын көзбен қараған сын көзбен қарап қоймай надандықпен зұлымдықпен күрескен ұлы ойшылдың өмірі өзек болып тартылған алты сериялы фильм бұл үлкен табыс бізге руханият дүниесіндегі енді ғана жасалып жатқан игілікті іс шын жүректен құптап ө, біздің ұлы тарихтың ғасырлар бойы тұншығып булығып жатқан сырлары осылай ашыла берсе екен деген тілекте отырмын енді әл фараби бұл аристотельден кейін екінші ұлы ұстас. әл фараби туралы қаншама ғылыми еңбектер жазылды ә, шығармалар көркем шығармаларға өзек болды ал әл енді ұм, сол бізге бәленбай бәленбай ғасырлар бойы ә, тұңғиықта бізге жетпей жатқан сырларын ашатын осы жеті сериялы фильм бұл да тәуелсіздіктің арқасында қол жеткізіп отырған рухани жеңісіміздің бір саласы деп есептеймін қазақстан телекорпорациясының радио корпорациясының бүкіл ұжымына ә, ә, шығармашылық ә, құрамына жетекшілеріне ә, сериалдар түсіріп жатқан режиссерлар мен сценаристерге онда ойнаған әртістерге мың да бір рахмет деген алғысымды білдіріп міне мына ал, да біздің біздің жарты дүниенің жалғанның жартысындай кең байтақ қазақстанның қатпар қатпар тарихы осылай оянып ашыла берсе бүгінгі ұрпақ келер ұрпақ осы даланың иесі екендігін осыда қандай құдіреттер барын сезініп рухы зор ұрпақ болып өсетініне еш күмән жоқ